Жаратқан құрбандықтың етіне де қанына да құштар емес. Алла разылығы үшін қан ағызған адамның ағамал мен ниетіне ынтық. Құрбан айттағы құлшылық тілек ниеттеріңіз қабыл болсын ағайын. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтары мен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Жүректерге ізгілік ұялатар мереке. Қазақстандық мұсылмандар Құрбан айт мерекесін атап өтті. Қимылдаған қарасат облыс әкімі аудан қалалардағы әлеуметтік, экономикалық, эпидемиологиялық ахуал бойынша кеңес өткізді. Сауапты істер легі толассыз. Медициналық мекемелерге қажетті аппараттар мен препараттар тартып етіп жатқандар көп. Талап қатаймай, тәртіп орнамайды. Өңірлердегі дәріханалар мен сауда орындары жүйелі тексеріліп жатыр. Заманына қарай амалы, мейрамхана, тойхана, кафе иелері нысандарын жаңа жағдайларға бейімдей бастады. Өмір өткінші. Аптада Жетісу жұртына адал еңбек еткен қос атпал азамат өмірден озды. Қайда оқсам деп жүргендер қаперіне. Аймақ колледждері абитуриенттерді емтихансыз қабылдап жатыр. Тазалық саулық кепілі. Талдықорғандық ерікті жастар қарт балқаштың жағалауын тазалап қайтты. Құрбан айт өтті, толқытып көпті. Қасиетті мереке, қайырымдылық, мейірімділік арқауы. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев аптада Қазақстан халқын Құрбан айтпен құттықтады. Тарихымызбен тамырлас, танымымызбен өзектес мереке деп атап өтті. Имандылық пен жасампаздыққа жол ашар қасиетін атады. Індет кезінде ізгі істерге ұйытар ықпалына тоқталды. Халықты қиын-қыстау кезеңде шыдамға, сабырға шақырды. Ағорда сайтында сабыр сәулетті байлық дейді халқымыз. Рухы асқақ ел ретінде барлық сынақты еңсеретінімізге сенемін. Әр шаңыраққа құт береке тілеймін. Халқымыздың амандығы үшін шалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын. Құрбан айт баршамызға жақсылыға келсін деп жазды. Құрбан айт мерекесіне орай құттықтауын Алматы облысының әкімі Амандық Баталып та жариялады. Жүрек жарды тілектерін жолдады. Құрметті жетісулықтар! Баршаңызды әлем мұсылмандарының аса ұлық мейрамы Құрбан айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Құрбан айт бейбітшілік пен бірлік, мейірімділік пен бауырластық сияқты мәңгі адами құндылықтарды нығайтатын, жүректерге ізгілік ұялататын жарқын мерекелердің бірі. Биылғы жылы Құрбан айт мейрамы карантин жағдайында өткізіліп отыр. Алайда бұл сауапты амалдар мен игі шаралар жасауға кедергі бола алмайды. Қайта осындай кезеңде адамдардың қайырымдылық жасауға деген құлшынысы арта түспек. Қадірменді қауым, ниеттеріңізбен шалар құрбандарыңыз қабыл болсын. Мемлекеттің салиқалы саясаты мен тұрғындарымыздың бекем бірлігі мен өзара ынтымағының арқасында еліміз індеттен аман-есен шығады деп сенем. Амандық Баталов, Алматы облысының әкімі. Адамның несібесін кеңітетін де, тарылтатын да, жарылқайтын да, жазалайтын да Алла. Тірлігі мен тілеуіне қарай, соңғысы Құрбан айтта ерекше айқындалады. Бай мен кедей теңесер, барлар жоқ жітікті елесер күндер бұл. Жұрт жаппай шапағат шашысып, алдымен Аллаға сосын бір-біріне жақындасады. Биыл жылдағыдан да ерекше қамданып, қарсы алдық. Шаңырағына иман ұялаған әр отбасы қан шығарды. Құрбандықтың әр қылында сауап бар. Қабыл болғай. Құрбан айт ислам мұсылманның қасиетті мерекесі. Ислам дінінде кез келген мереке ғибадатпен бастау алуы ләзім. Алайда коронавирустық пандемияға байланысты Құрбан айт намазы да оқылмады. Жылдағыдай мешітте иін тірескен адам жоқ. Жетісулықтарда қазақстандық барша мұсылмандар сынды Құрбан айтты карантиндік талаптарға сай өткізді. Рақымжан Наеков Талдықорған қаласында тұрады. Жылда мешіт ауласында өзі қойтаңдап құрбан шалдыратын. Биыл сауапты істі төтенше жағдайға байланысты қашықтықтан жасап отыр. Жауапты адамдарға құрбан 2020 кезет сайты арқылы тапсырыс беріпті. Бұл мен үшін тиімді болды дейді отағасы. Мешіт қызметкерлерінің адал іс тындыратынына риясыз сенімді. Жаңалықтардан алдын көрген байланысты, интернеттен естіген байланысты құрбан 2020 деген сайт бойынша онлайн құрбандық шалу жүріп жатыр деп естідік. Сайт өте ыңғайлы. Кіріп көрсем, ішінде құрбан шалушыларға арналған, мұқтаж жандарға арналған жеке өзінің бөліктері бар екен. Құрбандық шалу жаңа қарапайым қой үшін 50 мың теңге болды. 50 мың теңге аудару жаңа Каспи арқылы жүреді, карточка арқылы. Өте ыңғайлы. Құрбандық шалғанның видеосын баған видео отчет ретінде жібереміз деп айтты. Е Алла тағалам, мынау құрбандық Дәулет Қуатұлы ағамыздың атынан шалынып атқан құрбандықты өзің қабыл қыл. Раббым, расында бұл сенен
және өзіңе арнап бағыстап жатырмыз. Аллаху акбар. Құрбан 2020 кезет сайты құрбан шалам деушілер үшін 24 сағат жұмыс істеді. Онлайн режимде тапсырыс қабылдап, құрбандық етін мұқтаж жандарға таратты. Айттың алғашқы күні алғашқы сағаттарда Талдықорған аумағы бойынша 500 көмекке мұқтаж отбасынан өтініш келіп түскен. Бұл күні қашықтан құрбан шалуға 50 адам тапсырыс беріпті. Қашықтықтан тапсырыс беру құрбандыққа беріліп жатыр. Алайда өте қарқынды емес деп мен айтар едім. Себебі қазір халық я түсінбей жатыр, немесе осы қашықтықтан құрбан шалуға сенім толық артылмай жатқан жағдай бар. Алайда етке мұқтаждардың өтініші өте көп. Мысалы, республикамыз бойынша қазір айтатын болсақ, 20 мыңға жуықтаған адам етке мұқтажбын деген өтініш беріп үлгерді. Алла жолында мал арнау мүмкіндігі бар барша мұсылманның парызы. Елімізде құрбан шалу алғаш рет қашықтан өткізілді. Барлығы аты жаман індет салдарынан ислам ережесіне сәйкес 6 айға толмаған малды құрбандыққа шалуға болмайды. Құрбандыққа шалынатын малдың дені сау және жарақаттанбаған болу керек. Облыс орталығында құрбан шалу рәсімі шығыс шағын ауданындағы Рауан индустриалды аймағында өтті. Бұл бөлмеде ет сақтау үшін тоңазытқыштар, камералар бар. Қашықтықтан құрбандық шалуға арнайы штат құрылып, топтар әзірленді. Яғни ол топтық құрамда арнайы малға бата беретін имам, және де сол бата беріліп адамның ататалы құрбан шалынып жатқан кездегі көріністі түсіретін оператор, ол түсіреді, сосын жаңағы статистик маманға береді, статистик маман жаңағы платформаға енгізіп, сол құрбан шалуға тапсырыс берген адамға кері байланыс жіберетін болады. Айт күндері жетісулық авто еріктілер мен мейірімді жетісу фронт кеңсесінің жастарда білек сыбана іске кірісті. 200-ге жуық мұқтаж отбасыға құрбандық етін таратты. Қаладан шалғай жатқан саяжайлар мен елді мекендерді аралап, барынша игі іске атсалысты. Сіздерге рахмет, Алла разы болсын. Жаңағы құрбан айтта құрбандықтарыңыз қабыл болсын. Осы сайтта бір заявка беріп едім, мен де беріп көрейінші деп. Бүгін келіп жатыр, рас, шынайы болып жатыр. Рахмет сіздерге. Алла разы болсын, әрқайсыларыңызға, отбастарыңызға береке бірлік берсін. Жаңағы шалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын. Біз жұмыс кестесі 3 күнге жоспарланған. 1-ші, 2-ші, 3-ші күндерде біздің автоволонтерларымыз барлық санитарлық нормаларды сақтап, үйлерге осы қызметті көрсететін болады. Алдағы уақытта да осы қызметтің өзектілігі бізге маңызды болып тұр, себебі қазір онлайн болып жатқан жағдай кезінде де осы құрбандықтың өзі де жақсы жүйемен елдерге жеткізілуде. Алайда одан да тыс біздің 404-404 желіге шығып жатқан, және де колл-центр бар бізде. Сол колл-центрға WhatsApp желісі арқылы өздерінің өтінішін беріп жатқан тағы да азаматтардың өтініші бар. Пайғамбарымыз әр қауымның өз мерекесі бар. Ораза айт пен құрбан айт бұл біздің мереке деген. Айттан айтқа басымыз аман, бауырымыз бүтін жетейік. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Нұрбек Жорымбай, Жетісу телеарнасы. Жақсы сөз жарым ырыс. Қазақстанда 60 мыңнан аса адам айықты. Індеттің қарқыны бәсеңдегендей. Үкіметтің ресми ақпарына сүйенсек, сырқаттанудың күнделікті көрсеткіштері 4%-дан 1,7%-ға дейін төмендепті. Аурухана атаулыда бос төсек болмайтын. 40%-ға дейін босапты. Аймақтардағы 15 провизорлық қосымша стационарлар жабылыпты. Эпидемиологиялық жағдай тұрақтанып келеді. Аптада ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа есеп берген қала облыс әкімдері де осыны аңдатты. Мемлекет басшысымен байланысқа Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен бірқатар облыстардың әкімдері шықты. Ақпарларының ауаны оң. Президентке ақпар бергендер қатарында Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та бар. Ол өңірде сырқатқа шалдыққандар азайып, сауыққандар қатары көбейгендігін айтты. Төсек орындар мен дәрі-дәрмек мәселесі шешім тапқандығын жеткізді. Қасым Жомарт Кемелұлы өз кезегінде коронавирус пен пневмонияның таралуын тоқтату, індетпен күрес міндеттерін басты назарда ұстауды тағы да бір мәрте тапсырды. Карантин шараларын сақтау туралы халық ішінде түсіндірме жұмыстарын күшейтуді талап етті. Дәл осы күні президентпен сұхбаттан соң Алматы облысының әкімі Амандық Баталов аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізді. Мемлекет басшысы тапсырмаларын талқылады. Жергілікті жерлердегі эпидемиологиялық ахуал бойынша соңғы мәліметтерді тыңдады. Әлеуметтік экономикалық ахуалды зерделеді. Бұл қатарда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының орындалу барысы, жылыту маусымына, жаңа оқу жылына дайындық мәселелері де бар.
Жалпы соңғы аптада облыста вирустың таралу қарқыны төмендеген. Кешегі тәулікте 85 жаңа жағдай тіркелді. Жалпы өңірде ауруға шалдыққандар саны 4115 болса, соның 3224-ті емделіп шықты. Өткен аптада Штөбеде өсім жоғары еді. Облыстық штаб жедел шара қабылдады. Бүгінгі күні ауданда жағдай біршама тұрақталған. Ал Көксу, Ескелді аудандары мен Талдықорған, Текелі қалаларындағы жағдай қуантарлық емес. Мұны қалада күнделікті қатынаушылар көптігінен індеттің таралуы азаймай тұр. Қапшағайда түсінікті, ел көлге келеді, шомылады. Ал Текелі мен Талдықорғанда бір апта болды, өзгеріс жоқ. Дәл қазіргі індетпен күрестің нәтижесі жергілікті басқару органдарының жұмысты дұрыс ұйымдастыруына байланысты. Тиісті шараларды дер кезінде қабылдау керек. Қамданған қапы қалмайды. Күзде індеттің келесі толқын өтпек. Сан соғып қалмау үшін дәрі-дәрмек қоры, тестілеу зертханасы жеткілікті болу керек. Өңір басшысы жауаптыларға осы бағыттағы жұмысты ширату қажеттігін айтты. Ал жағдайы ауыр науқастарды өзімізде емдеп, аяққа тұрғызу үшін жағдаяттық екі орталық жұмыс істейді. Қазіргі таңда алғашқы жағдаяттық орталық облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасының базасында құрылған. Тәжірибелі инфекционист, реаниматолог, кардиолог мамандар күн сайын байланысқа шығып, аудандық ауруханалар дәрігерлерімен аймақтардағы науқастардың жағдайын бақылап отыр. Бұл жұмысты ұйымдастыру облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқовқа жүктелді. Біздің қазіргі мақсатымыз індеттің ары қарай таралу қарқынын болдырмау, алдын алу. Күн сайынғы бақылауымызша әр ауданда эпидахуал әртүрлі. Сол үшін мұнда мамандар күнделікті науқастардың жағдайына арнайы мониторинг жасап отырады. Карантинге қарамастан жол құрылыс сынды маусымдық жұмыстар жалғаса береді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша бүгінге аудандарда 142 нысанның жұмысы аяқталды. Жылыту маусымына дайындықта ойдағыдай. Сонымен қатар биыл жаңа оқу жылында облыста 400 мыңнан аса оқушы қашықтан білім алады. Бірінші сыныпқа 38 мың бүлдіршін барады. Қазір әр мектепте жаңа тәртіп бойынша компьютер техника қажеттіліктері анықталып жатыр. Көпбалалы аз қамтылған отбасы балалар үшін үйден оқуға 56 мың компьютер сатып алынады. Ал Шалғайдағы интернет желісі жоқ, 134 елді мекеннің оқушыларына басқа тәсіл қарастырылған. Биыл тасымалданып оқитын оқушылар үшін 70 автобус алынады. Бүгінге оның 35-і сатып алынды. Әкім жиынды қорытындылап, барлық бағыттағы жұмыстарды ширатуды тапсырды. Біз коронавирус жағдайында жұмыс істей білуіміз керек. Егін жинау науқаны, өңдеу ісі өзі ретімен жүруі тиіс. Атқарылған жұмыстардың бәрі халықтың әл-ауқатын арттыруға, денсаулығын қорғауға бағытталады. Камрат Мұхамеджан, Хабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қамданған қапы қалмайды. Облыста жылыту маусымына дайындық жүріп жатыр. Биыл тұрғындардың қатты отынға қажеттілігі 1 миллион 340 мың тонна. Бүгінгі күнге оның 100 мың тоннасы қоймалар мен тұйықтарға жеткізілген. Бұл жалпы жұмыстың 24% ғана. Көмір сатылымының төмен көрсеткіштері Еңбекші Қазақ Ұйғыр Райымбек ауданы мен Қапшағай Талдықорған қаласында байқалады. Аталған аймақтарда халықтың қысқа дайындығы мардымсыз. Осыған орай облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып бұл аудандардағы шаруаны сықтады. Жауаптыларға әсіресе әлі бейқам отырған тұрғындарға ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жиі жүргізу қажеттігін айтты. Сондай-ақ жылумен жабдықтау нысандарындағы жөндеу жұмыстарын тиісті деңгейде атқаруды тапсырды. Алғашқы қар түскенге дейін облыста 35 орталық қазандық, 64 жарым шақырым жылу желілері қалыпқа келтіріледі. Бюджеттік ұйымдар 25 миллион литрден аса дизель отынымен қамтылмақ. Тұрғындардың көмірмен қамтамасыз етілуін қатаң бақылауға алу, көмір тапшылығы мен әлеуметтік шиеленісті болдырмау, әр қойма және сауда үйлері мен көмірді дайындаудың жоспарлары мен фактілер бойынша нақты жұмыстар жүргізу. Темір жол қатынасы жоқ аудандарда жүк көліктерді арқылы көмірді жеткізуді ұйымдастыру, алып сатарлық көмірді сатуына және көмір бағасының өсуіне жол бермеу. Бәріңіз ескеріп жұмыстарыңызды тиянақты істеуге тапсырма берем. Шыдалық, бастысы бас амандығы. Карантин тағы да екі аптаға созылды. Әрі елде маска тағу міндеттелді. Премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен өткен мемлекеттік комиссия шешімі үкімет үлкен мегаполистермен, аймақтар әкімдіктермен эпидахуалға мониторингті жалғастыра бермек. Жағдай түпкілікті жақсарғанша. Көппен көрген ұлы той деген, көп болып карантин талап шарттарын сақталық, әлеуметтік жауапкершілік таныталық,
қатаң талап, қауіпсіздік кепілі, әрі індетпен де көп болып күреселік. Көрсетпегіміз аймақта медициналық мекемелерге көмек берушілер қатары толассыз. Елдана Сәрсенбаева топтасын. Кербуақтық азаматтар ауыз біршіліктерін көрсетті. Тәжді тажалмен күресу үшін орталыға ауруханаға 15 оттегі концентратын сатып алып берді. Енді медициналық құрылғылар адам өмірін сақтап қалуға, қосымша тыныс алуға мүмкіндік береді. Жалпы аймақта соңғы 2 айда пневмониядан 178 науқас емделіп шыққан. Қазір 34 адам провизорлық бөлімде ем алып жатыр. Оның біреуі жансақтау бөлімінде. Жағдайы өте ауыр, дейді мамандар. Аудандық ауруханада 35 төсектік провизорлық стационар, 90 төсектік провизорлық стационарға көбейтілді. Оның ішінде жансақтаулық төсек 8 төсекке көбейтілді. Оның алдында 6 болған, 2 төсек қосылды, 8 болды. Бүгінгі таңда Кербұлақ ауданының тұрғындарының ұйымдастыруымен бізге 15 оттекті концентрат жеткізілді. Бар күш-қуатымызды, білімімізді аудан халқының емдеуге жұмылдырамыз. Көксу ауданының орталық ауруханасына да 8 оттек аппараты жеткізілді. Игілікті істің жүзеге асуына аудан меценаттары мен қоғамдық ұйым өкілдері ұйытқы болған. Олар бұдан бөлек халықтың әлеуметтік жағынан аз қамтылған осал топтарына 10 миллион теңгеге азық-түлік таратты. Сондай-ақ 14 мыңнан астам медициналық маска үлестірді. Шарапат мол істегі басты мақсат пандемиямен күрестегі медицина қызметкерлерін қажетті құрылғылармен қамтамасыз ету. Бұлардың бәрі бізде ауыр халде жатқан ауруларға, жаңағы өкпе қабынып жатқан ауруларға өте керек аппарат. Бұл өкпені ауырған кезде өздеріңіз білесіздер, оттегі жетіспейді, сол оттегін осы аппараттар арқылы адамдарға жеткіземіз. И олардың жағдайы күннен күнге жақсарып, сауығып кетуге көмектеседі. Көп-көп рахмет, аудан халқына рахмет, аудан әкімшілігіне рахмет, жаңа еріктілер қоғамына рахмет дейміз. Қамқор жүректен көмек. Қапшағай қалалық ауруханасына қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігі әлеуметтік көмек көрсетті. Қайырымды жандармен бірлесіп, тынысы тарылып, өмір үшін күресіп жатқандарға 2 тыныс алу аппараты мен 4 оттегі алмастырғыш құрылғы жеткізді. Тағы емделушілерге қажетті дәрі-дәрмектер де бар. Егіске мұрындық болған Ләззат Салықова. Корона індет өршіп тұрған сәтте ел болып өмір үшін күресіміз керек, дейді. Ол жасанды тыныс алу аппараты арқылы науқасты аман алып қалуға болатынын айтады. Біз жалпы 631 мың теңге жинадық. Бірден қолдағы бар қаражатқа тыныс алу аппаратын алдық. Қалған парацетамол, градусник сынды емханаға қажеттіліктер. Қолдау көрсеткен азаматтардың көмегін тиісті мекемеге жеткіздік. Қазір өкпесіне оттегі жетпей, өлімен өмір үшін күресіп жатқан науқастарға оттегі концентраттары ауадай қажет. Бұл істе жетісулық азаматтар жұдырықша жұмылып, азаматтықтарын айқындап жүр. Індет белең алған шақта игіске арқау болғандар барынша көмек көрсетуде. Елдана Серікбайқызы, Рахат Рахымжан, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Ессіздер ел қиналып жатқанда пайда таппақ болыпты. Республика бойынша 650 дәріхана иесі жазаланды. Арнайы ұйымдастырылған рейдтер барысында анықталыпты. Жұмыс топтары құрамы салмақты. Прокуратура, полиция, мемлекеттік кірістер, тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау мекемелерінің өкілдері бар. Тіпті цифамет, цираксон, цифтазидон сынды қажетті дәрілерді қолдан жасағандар да ұсталыпты. 60 мың данасын тәркіледі. Адамдар не болып барады? Цефтриакцион, азитромицин, парацетамол дәрілерін бола тұра тығып, жасанды дефицит туғызғандар да кездесіпті. Астанадағы бір дәріхана қоймасынан олардың 2811 қорапшасы табылыпты. Жүйелі рейдтер Талдықорған дәріханаларында да жүргізіліп тұрады. Салаға жауапты тұлғалар дәрі-дәрмекке қатысты ахуал біршама жақсарғандығын айтады. Пандемия тұсында дәріге сұраныс артты. Тұрғындар дәріханалар есігінде кезекке ұзақтап тұратын. Оған себеп препараттардың тапшылығы еді. Өйткені облыс орталығында талдықорғандықтардан бөлек көрші ауыл аймақтың тіптен іргелес өңірлерден дәрі алуға келетіндер көп болған. Әсіресе парацетамол, кипарин, аспирин сынды вирустық ауруларға қарсы препараттар жетіспеген. Бүгінде жағдай тұрақты. Аспирин де парацетамол да бәрі осы жерге келіп, осы жерден алған. Енді бір келгенде бір болады ол. Жоқ деп үштіңке айтпаймын, например. Заменяющий болады. Ектер болған жоқ, мен заявка бердім. Вот, по заявке олар мен телефонын алып та, звондайды да, келіп алып кетемін.
Медсервис Плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Талдықорғанды дәрімен қамтып отырған мердігер компанияның бірі. Аумаққа қарасты 130 жекеменшік серіктестікпен келісім шарт жасасқан. Эпид уақытта дәріге деген тапсырыс көлемі 3 есеге артыпты. Халықтың сұранысын 65-70%-ға дейін өтедік дейді компания басшысы. Маман тұрғындарды әуре сарсанға түспей, жоқ дәрілердің баламасын табуға болатынын айтады. Дәрі-дәрмекті біз Алматыдағы орталық қоймадан аламыз. Талдықорған қаласына күнделікті дәріханаларға жеткіземіз. Көп сұраныс болып атқан әрине парацетамол мен аспирин сұрайды халық. Өйткені парацетамол мен аспирин бағасы басқасына қарағанда сәл төмендеу. Құрамында парацетамол бар, қатар дәрілер өте көп. Тайлол, тайлинол, антигриппин көп ондай дәрілер. Сол секілді аспирин құрамында бар дәрілер де көп. Кардиомагнил, тромбаз, тромбопол. Ол дәрілерді дәріханалары алып жатыр. Дәрі тапшылығын жою мақсатында өңірге бюджеттен 500 миллион қаржы бөлінген. Жалпы облыс орталығында 142 дәріхана бар. Сонымен қоса үш ірі дәріханалық қойма жұмыс істеп тұр. Кейінде аспирин, парацетамол, гепарин препараттарына қатысты ажиотажды түсіндіруге болады. Енді жаропонижающий біреуісі болмаса да басқасын аптекалар әрқашанда ұсынуға дайын тұр. Қазір осы кейінгі 2-7-де жалпы поставкалар жақсы. Жет сайын, күн сайын түсіп атқан товарлар бар. Айта кетейік, аспиринді халық ауруға ғана емес, ас үйде де пайдаланады. Қазір бұл препаратқа сұраныс артып тұр. Себебі қыстың қамын жазда ойлаған тұрғындар оны жаппай сатып алуда. Тосап пен шырын көкөністер тұздауға қосу үшін алып жатыр. Ал бұл өз кезегінде дәрі дефицитін тудыруда. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жабығып жүргендеріңіз рас, бәрі жабық, аз қалды, шыдалық. 17 тамыздан санитарлық қауіпсіздік талап шарттарына сай келетін сауда және кәсіпкерлік нысандары ашыла бастайды. Бұл туралы аптада вице-премьер Ералы Тоғжанов мәлімдеді. Карантин мерзімі аяқталысымен алдымен ашылатын нысандардың тізімі де белгілі. Олар сауда-сауық кешендері, сауда үйлері, жабық базарлар, балалар, білім мен тәрбие орталықтары, сұлулық салондары, шаштараздар. Бірақ қайғайсында да тап қазіргідей санитарлық қауіпсіздік шараларын қатаң сақтану талап етіледі. Маска кию керек, перчатка тағу керек, бетпердені, мұрынды бәрін жауып тұру керек. Талдықорғанда карантин режимі басталғалы 452 нысанға тексеріс жүргізілген. Қатарында санитарлық талапты тиісті дәрежеде сақтамаған және тұтынушы бетпердесіз кірген дүкендер бар. Тәртіп бұзған 40 кәсіпкерге арнайы құрылған мобильді топ айыппұл салыпты. Карантин режимі басталған сәттен бастап Талдықорған қаласының барлық нысандары жаңа рейдтік бақылаумен қамтылды. Анықталған бұзушылықтар бойынша жаңағы әкімшіліктің құқық бұзушылығы туралы хаттама толтырылады. Жеке тұлғаларға 30 айлық есептік көрсеткіш, ал заңды тұлғаларға жеке кәсіпкерлерге 230 айлық есепкіш көрсеткіш ретінде айыппұлдар салынады. Қазір қалада азық-түлік дүкендері мен супермаркеттер сыртта тамақтану орындарының ғана жұмысы жүріп тұр. Мамандардың айтуынша, дегенмен халық талаптарды сақтауға әдеттене бастаған. Мәселен, сәуір айындағы карантинде 79 азамат тәртіп бұзса, шілдеде олардың саны 2 есе азайған. Талдықорған қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 21-ші қаулысы бар. Қала тұрғындарына және барлық халыққа сол қаулыны сақтаңыздар деп ескерту жасаймыз. Және қоғамдық орындарда барлық тұрғындар бетпердемен жүру керек. Ал енді жаңағы дүкендерде басқа мекеменің ішінде тұрған сатушылар міндетті түрде бетпердемен және бір ретті қолданатын қолғаппен тұру керек. Жалпы өңірде індетке шалдыққандар саны әлі де азаймай тұр. Сондықтан кез келген азамат жеке тазалықты сақтап, денінің саулығын ойлауы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Айт-айтпа, пандемия мейрамхана, дәмхана бизнесін тоқыратты. Алматы облысында 2000-нан аса тойхананың жұмысы тоқтап тұр. 6000-ға жуық адам жұмыссыз қалыпты. Корона індет той-томалаққа деген көзқарасқа өзгеріс енгізетін секілді. Мұны кәсіпкерлер де сезінгендей, тығырықтан шығудың, бизнес бағытын өзгертудің жолдарын қарастырып жатыр. Жаңа талап шарттарға бейімделе бастағандар да бар.
Коронавирус мейрамхана бизнесін тоқтатты. Адам үзілмейтін зәулім ғимараттар қазір қаңырап бос қалды. Ән айтып, би билеп, ұлан асыр той жасаушылар тыйылды. Эпидемиологиялық жағдайға байланысты шамамен өңірдегі 2000-нан аса ресторанның жұмысы жарты жылдан бері тоқтап тұр. Салдарынан көптеген адам қысқартуға ұшырап, жұмыссыз қалды. Кәсіпкерлер миллиондаған шығынға батты. Енді халық көкейіндегі той жасауға рұқсат беру-бермеуі тек өңірдегі эпидахуалға тікелей байланысты, дейді мамандар. Қазіргі уақытта санитарлық үкімге сәйкес далада 30 орынға дейін жұмыс істеуге рұқсат берілген. Кейбір кафе ресторандар өздерінің жаңағы жер көлемдеріне байланысты ресторан кафелерінің алдынан летниктарды ашып, сол жерде жұмыстарын жалғастыруда. Шығынға белшесінен батып жатқан мейрамхана иелеріне мүмкіндігінше қолдау көрсетілуде. Несиелері барларға төлемді кешігіп төлеуге және үстемақы қоспауға мүмкіндік берілген. Яғни үкімет барынша түсіністік танытып отыр. Ал жетісулық рестораторлар қауымдастығы тиісінше ұсыныстарын білдіріп, шарасыз қалған кәсіпкерлерге бұл жағдайдан шығу жолын қарастыруда. Все-таки общепит нужен. Мейрамхана және ірі қоғамдық орындарды бейнебақылауға алу қажет. Оған біздің өңір кәсіпкерлері дайын. Елдегі қауымдастық қазір осы мәселені қарастырды, келісімдерінде беріп отыр. Яғни сіз төтенше жағдай мамандары ғимаратта санитарлық талаптардың бұзылуын бірден анықтау керек. Қазір осы механизм бойынша келіссөз жүргізілуде. Біз осылай қоғамдық орындар қауіпті емес екендігін дәлелдегіміз келеді. Мейрамханалардан бөлек тамақ жейтін қоғамдық орындар, шағын кафелерде тығырықтан шығудың жолдарын іздестіруде. Бірі тамақты онлайн жеткізу жүйесіне көшсе, екіншісі мекеме аумағынан жаздық алаңқайлар ашып күндерін күнелтуде. Карантин шараларында мына жазғы алаңдарға рұқсат берді ғой. Сол байланысты кезінде бұрынғы кездерде летник болмады мына жазғы алаң. Биылғы мына карантинге байланысты летник ашып, іші жабық болса да мына сыртында жұмыс жасап, халыққа қызмет көрсетіп жатырмыз. Онлайн қызметімен жағдайдан шығуға тырысып жатырмыз. Ешқандай жұмысшылар қысқарған жоқ бізде. Жаңағы екі ауысымда жұмысымызды атқарып жатырмыз. Корона індет мұндай той томалақтан тыйды. Қазақ бойжеткендері ұлттық дәстүрмен ұзатылмай, ер жігіттің үйлену тойына ақ көйлек кимеген қалыңдықтар жетерлік. Мейрамханалар жабық, шағын кафелерде 30-дан аса адамнан артық жиналуға тыйым салынған. Карантин кезеңінде ұзату мен үйлену тойын жасамай шаңырақ көтерген жастар көп. Солардың бірі Әнербай отбасы. Мәулен мен Шұғыла 2 ай бұрын ерлі зайыпты атанды. Олар тойдың өтпегеніне еш өкінбейді. Ең бастысы жақындарының амандығы. Әр нәрсенің бір қайыры бар деген жас жұбайлар бұл пандемия қазақты ысырапшылдықтан тыйды деген пікірде. Шығынсыз, кредитсіз той жасаймыз деп ойлағанбыз. Біз тойдан қашып тұрған жоқпыз. Той жасамасақ та бақыттымыз, өйткені бізге тойдан гөрі жақындарымыздың денсаулығы маңыздырақ. Той жасамадың деп ренжіп жатқан туған туыс та жоқ, бәрі түсініп жатыр. Ақ көйлек кимесең де той жасамасақ та бақытты боламыз ғой. Қазақтың тәрбиесінде негізгі үш сөз бар. Сол үш сөз жақсы нәрсеге баулу керек қой, бірақ ол қазір ысырапшылдыққа алып келе жатыр. Мәселен, ұят сөзі. Ойбу, ананың баласы тойында мына нәрсені қойыпты, ұят болады дейді да. Несие алады, несие алғаннан кейін ысырапшылдыққа алып кетеді. Көп жастардың ажырасуына сол материалдық тұрғыда әсер етеді. Меніңше, қалай үйленгенің, тойыңның қалай өткен емес, кімге тигенің маңызды сияқты. Жалпы әлемді әбігерге салған вирус кәсіпкерлердің қалтасын қақты. Десе де, халықтың өмірге деген сәлде болса көзқарасын өзгертті. Мәселен, жақындарын бағалауға, той жарысты тоқтатып, босқа шығындалмауға үйретті. Әр сәттің қадірін түсінді. Көптің пікірінше, бұл кезеңнен кейін халық арасында той бәсекесі саябырсиды деген сенімде. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Естідіңіздер ме? Халық санағы 2021 жылға шегерілуі мүмкін. Ел аман жұрт тынышта қазанның 1 мен 30 аралығында өткізу жоспарланған еді. Ұлттық экономика министрлігі үкіметке кейінге қалдыра тұру туралы ұсыныс енгізіпті. Себебі айтпаса да түсінікті. Пандемия біткен жоқ, өлім жітім көп, жасты да жасамысты да әкетіп жатыр. Аптада Алматы облысына қарасты Талғар ауданының әкімі Жолан Омар өмірден озды. Марқұм небәрі 41 жаста еді.
Жолан Ыбырайықұлы Жамбыл ауданының түлегі, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін заңгер, Қазақ ұлттық аграрлық университетін кадастр бакалавры мамандықтары бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Кирзабуд номер 1-ші жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде атқарушы директор болып бастаған. Кейін Қаскелен жер кадастрлық филиалының басшысы болды. Қазақстан Республикасы жер ресурстарын басқару агенттігінің облыстық филиалына жетекшілік етті. Алматы облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы болды. 2017 жылдың желтоқсанында Райымбек ауданының әкімі қызметіне тағайындалды. Аз уақыт шекара шебіне қайта құрылған Нарынқол ауданын қалыпқа келтірісті. Нарынқолдың әйгілі картобын жалғастырысып, алқаптарын ұлғайтуға атсалысты. 200 гектар жерге 600 тонна Голландиядан супер элита санта деген тұқым алып келінеді. Сол тұқымдарды тоғыз шаруашылыққа бөліп беру арқылы тұқым шаруашылығын жандандыру және бұл картоп шаруашылығын алғары ілгері қоймақ үшінбіз дейміз. Өйткені осы облысымыздың картофилге деген сұранысы қажеттілігі 138 мың тонна, ал Алматы қаласы болса 123 мың тонна, Астанамыз 68 мың тонна. Егер де осы үш жылдың ішінде дұрыстап қолға алатын болсақ, Алматыны да жабуға болады және Астана қаласын да жабуға болады. Іскерлігі еленіп, кейін Талғар ауданы әкім болып тағайындалды. Көп қабатты тұрғын үйлерді орталықтандырылған жылыту қазандықтарына қосу, көгілдір отымен қамту ісіне жетекшілік етті. Бозторғай, Мелиатор, шағын аудандарын табиғи газға қосудағы еңбегі салмақты. Жалпы Жолан Омар көзі тірісінде азаматтығымен айрықшаланған тұлға. Көптен көмегін аямапты. Жасылғын жұрт әлеуметтік желілерде жарыса жазды. Жарқын бейнесі мәңгілік ел есінде сақталады. Марқұмның артында 4 баласы қалды. Тіршілік шам білтесі секілді тұтамдап таусылады. Аптада Қазақ сәулет өнері тарланын жоғалтты. Қазақстан сәулетшілер одағының төрағасы, әйгілі архитектор Ақмырза Рүстембеков өмірден озды. Саналы ғұмырында елі мен жерінің салтанат құруына тер төккен азамат. Тәуелсіз елімізге сәулет өнерінің теңдессіз туындыларын тарту еткен талант иесі. Тарихи ерекше туындысының бірі бар қазақтың тұмарына айналған бәйтерек монументі. Қолтаңбасы Талдықорған қаласында да мен мұндалап тұр. Архитектурасы әсем, салтанатты мына ғимарат облыстық Бекен Римов атындағы драма театр, үздік сәулет үлгісі. Қаратал жағалауы мен осындағы көп қабатты үйлерде Ақмырза Исаұлының туындысы, өзіндік қолтаңбасы ерек тұлғаның жетісу жеріне қосқан үлесі зор. Алматы облысына тиісті болсақ, Алматыға кіреберісте арқадан бастап Талдықорған латиница шрифтпен алдыңғы жылы ғана бітіргенбіз, екеуміз бірге жасап едік. Соның авторы болды, содан кейін драм театрды жасады Талдықорғандағы халықтың ортасында үлкен жақсы алғысын, қуанышын, халықтың рахметін осы объектермен алып жатыр. Сәулетші Ақмырза Исаұлы 1956 жылы Ақмола облысының Қорғалжын кентінде туған, Алматы сәулет құрылыс институтының түлегі, Қазақстан сәулетшілер одағының президенті, құрметті профессор, дизайнерлер одағының мүшесі болды. 1996-1999 жылдары Қазақстан Республикасы сәулетшілер одағының вице-президенті, 2000 жылдан бастап одақ төрағасы қызметін атқарды. Ол Ерке Есіл жағасындағы Астана Бәйтерек монументінің авторы. Бұл нысан бүгінде әлемге танымал, тұтас бір елдің символы саналады. Ақмырза Исаұлы бұл туындысы үшін ТМД елдерінің сәулетшілер одағы халықаралық қауымдастығының 10-шы байқауында алтын медальға ие болды. Ол ескізі қазір музейде менде копиясы бар, мен оны жаңағы өзіме бір талисман ретінде Есілдің сол жағындағы ең бірінші ғимарат болып есептелді. Әрине бұның қиыншылығы да болды, бәрі де ол. Әрине бұл маған басыма келген бір бақ. Ол Ақмырза деген атына сай болды. Адамгершілігі бір төбе, архитекторлығы бір төбе азамат еді. Бойындағы талантын, ерен еңбегін елінің көркеюіне арнады. Үнемі ізденгіштігі мен халық құрметіне бөленді. Әрине өте толғанып, өте ауыр кейде бізге. Мен өз басымнан, өз жанұям атынан бұл кісілерге семьясына көңілімді айтам, бірге дос болып, бірге әріптес болып жүргеніміз, көп жұмыстарды бірге жасадық. Енді ары қарай бұл кісінің орны ойсырата босап қалды, бірақ дегенмен де бұл кісінің есімі жадымызда
өз басымның өлілгенше жадымда қалады. Елге танымал сәулетші 64 жыл жасады, саналы ғұмырын сүйікті сіне арнады. Отбасының да тірегі еді. Асыл жар, ардақты әке, қадірлі ата болды. Жарымен екі ұлы өсіріп, үш немере сүйді. Саналы ұрпақ тәрбиеледі. Ірі жобаларымен артына мол мұра қалдырды. Жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Өзге де жаңалықтар, қайда барып оқысам деп бас қатырып жүрген жастар үшін жағымды жаңалық. Жоғары оқу орындарына түсе алмадыңыздар ма? Колледждерге барыңыздар. Биыл жеңілдіктер өте көп. Біріншіден ешқандай емтихан жоқ. Екіншіден құжаттарды электронды форматта қабылдап жатыр. Онлайн, оңай. Оқимын дегендерге есіктер ашық. Үлкен өмірге аяқ басқалы жатқан талапкердің бірі Ұлту Амангелдиева. Ескелді ауданы Алдабергенов ауылынан 11-ші сыныптан соң облыс орталығына оқу іздеп келіпті. Арманы IT саласының маманы болу. Талап зор талапкер құжаттарын оқу орнына өзі келіп тапсыруды жөн көріпті. Әрі білім ордасын көзімен көріп танысып қайтпақ. Бала күннен өзім ойлап келе жатқан мамандығым. Сол өзім енді 11-ші класымды бітіріп, осы оқуға тапсыруға келдім. Мен бүгін екі құжатымды ғана өткіздім. Өзім жеке куәлігіммен 11-ші кластан кейінгі аттестатымды алып келдім. Оқуға түстім, түспедім, конкурсқа қатысып жатырмын, оны келесі айда анықталады. Бұрын талапкерден 4 құжат талап етілетін. Коронавирусқа байланысты екеуі қысқартылды. Яғни 086 медициналық анықтама мен болашақ студенттің 3-4 өлшемді суреті кешіктіріліп әкелуіне рұқсат. Ал құжаттарды оқу орындарына әкеліп өткізу процесінде санитарлық ережелер енгізілген. Әлеуметтік арақашықтық, бетперде, қызуды тексеру сынды тәртіппен қабылдануда. Кіреберістегі арақашықтық белгіленген, көрсетілген сызықтарды арқылы тұрып, құжаттарды өткізу кезінде одан кейін жаңағы медициналық қызметкердің тексерісінен өтіп, қолын және басқа да контактіге түсетін жерлердің обработка жасап, медициналық немен сұйықтықпен одан кейін барып, құжаттарын тапсыра алады. Мемлекеттік қызмет түрінің регламенті сенбі күнін есептеген кезде түскі үзіліс уақыты 1 мен 2-нің аралығын қамтып отырып, сағат 9-дан кешкі 6:00-ге дейін жұмыс жасайды. Жатақханаға қабылдау жайы дәл осылай болашақта жаңағы қазіргі қағаз түрінде, болашақта жаңағы осы электрондық үкіметтік портал арқылы да біз қолға аламыз деп ойлаймын. Сонымен қоса қазір түлектер қалаған колледжіне үйден шықпай-ақ оқуға түсе алады. Ол үшін ЕГОВ порталында цифрлы қолтаңбасы арқылы тіркеу жасауы керек. Бұдан бөлек бүгінде техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарында виртуалды кеңес беру штабы жұмыс істеп тұр. Онда мамандар онлайн байланыста ата-ана, түлектермен оқу орны, құжаттар реті, жатақхана алу тәртібі жайлы кеңінен кеңес береді. Айта кетейік, бүгінге дейін колледждерге оқуға түсу үшін 5707 құжат өткізілген. 100-ге жуығы электрондық үкімет арқылы қабылданды. Портал арқылы оны әр кәмелетке толмаған балалардың ата-аналарының ЕЦП арқылы құжаттар тапсырылады. Енді кәмелетке толған балалар өздерінің ключтары арқылы қазіргі күнге уже портал жақсы жұмыс істеп тұр, құжаттар қабылданып жатыр. Ата-аналар енді бұрынғы өздерінің колледжді барып көрейік, өзіміз ғана апарып тапсырсақ деген немен өткізіп атыр. Қабылдау күндері 20 тамызға дейін жүреді. Мәдениет колледждеріне құжаттар осы шілде айында шектеледі. Облыста 76 кәсіптік білім беретін мекеме бар. Биыл бұл колледждерге 11363 адам қабылдау жоспарлануда. Оның 8000-ға жуығы 9-ші сыныптан кейін келгендер. Айта кетейік, пандемияға байланысты колледжге түсу үшін талапкерлер ешқандай емтихан тапсырмайды. Тек өнер және мәдениет мамандықтары бойынша оқуға түсушілер шығармашылық сынақтан өтуі тиіс. Әмина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Арттарыңызды жинап жүріңіздер. Талдықорғандық мейірімді Жетісу атты еріктілер тобы өкілдері жиі ескертеді мұны. Қайырымды акцияларының бір парасы қоршаған орта тазалығымен байланысты. Аптада Лепсіге барып, қарт балқаштың жағалауын қоқыстан тазартып қайтты. Экология полиция өкілдерімен бірлесе 20-ға жуық демалыс орнын аралады. Қауіпсіздік шаралары туралы ескертулер жасады, тынығушыларға бетперделер таратты. Қолдарыңызды міндетті түрде болсын. Егер тастамаңыздар, хорошо. Жаза тартылатын болады, немесе
Көл жағасының тазалығын сақтау әрбір адамның міндеті. Экологтар көлге келген демалушыларға қоқыс торбаларынан бөлек жаднама қағаздарында таратты. Бірақ көбінесе демалушылар қоршаған ортаның гигиенасын ескермейді. Нәтижесінде тұрмыстық қалдықтар тікелей жағалауда қалып жатады дейді сала маманы. Қазақстан бойынша жылына 5 миллион қатты тұрмыстық қалдықтар жылына пайда болатындарымызге белгілі. Оның ішінде 15% ғана өнделеді. Оның өнделмейтін себебі бізде қалдық осындай жерлерден пайда болғандар сол жерде қалып қалады. Болашаққа деген осындай керемет табиғатымызды қалдыру үшін осы шараны біз өткізудеміз. Шара аясында талдықорғандық мейірімді жетісу еріктілері де белсене іске кірісті. 1000 шаршы метр жерді тазалап, 100-ден астам қап қоқыс жинады. Балқаш көлінің жағасында еко акция ұйымдастырып, алыс жақыннан келген меймандарға медициналық маска таратты. Жалпы көл жағасында қоқыс қалдырған жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Акцияны ұйымдастырушылардың айтуынша, халықтың мәдени деңгейі жыл сайын артып келеді. Алайда мұндай жұмыстар үнемі жасалу керек. Алдағы уақытта осы сынды шаралар Алакөл, Қапшағай көлдерінің жағасында да жалғасын таппақ. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада жақсы жаңалықтар тізбегі көбейгей. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағы аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.